Жерорта теңізінде құтқару жұмыстарымен айналысатын үкметтік емес ұйымдар және шекарасыз дәрігерлер өз қызметін тоқтатты. Олардың мұндай қадамға баруына Италия билігінің қойған талабымен Ливия тарапынан келетін қауіп себеп. Ресми Рим оларға мигранттарды өзге қайыққа көшіруге тыйым салып, жағаға жетісімен босқындарды жергілікті билікке тапсыруды талап етті. Және үкіметтік емес ұйымдарды осы келісімге қол қоюға шақырды. Олардың айтуынша, бұл адам саудасымен айналысатын алаяқтардың жолын кеседі. Дегенмен шекарасыз дәрігерлер мен құтқарушылар келісімнен бас тартты. Ал Ливия болса, шетелдік құтқару қайықтарын өздеріне тиесілі аймақтан шығарып тастады. Ең басты мәселе еуропалықтардың Ливия билігін қолдағанда болып тұр. Олар кәрі құрлыққа теңіз арқылы ағылған босқындарды тежеу үшін осылай жасап отырған айтпаса да түсінікті. Біз босқындарды құтқарсақ Италияға келеміз, ал олар Ливияда қалдырады. Ал Ливия онсызда қорлық көріп қуғыннан қашқан адамға қолайлы мекен болмайды.